Астықты аймақ тобыл бойы көлік индустриясының драйверіне айналды. Елімізде өндірілген автокөліктің 61% Қостанай облысына тиесілі. Жыл басынан бері 75 мың көлік құрастырылған. Облыстың өзге де салалары өрге басты. 10 айдың ішінде өңірлік өнім 4,5%-ға өсті. Өркендеген өлкенің толағай табыстары туралы тілшілер баяндайды. Биыл облыстың макроэкономикалық көрсеткіштері оң нәтиже көрсетті. Мәселен, өңдеу өнеркәсібі 16%, құрылыс 20,10%, инвестициялар 7,4%, сауда 3,9%, көлік 3,6%, тұрғын үйді пайдалануға енгізу 4,3%-ға өсті. Тек ауыл шаруашылығының табысы 30%-ға төмендеді. Әрқашан да бұл, оған біз оны айтуымыз керек. Алғы жаман нәрсені айта беру дұрыс емес. Адам ұдайту керек. Біздің тобыл өңірі ұзақ жылдан бері мынау агроөнеркәсіп астық өлке саналады. Бірақ енді кейінгі кезде мынау көлік құрастыру жағынан біз енді Қазақстан ғана емес, мынау Орта Азияда да мынау көш бастап келе жатырмыз. Облыс жастарын тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін Қостанай жастары бағдарламасы сәтті жүзеге асты. 140 жас отбасы баспаналы болды. Аудандық мәдениет үйінің қызметкері Арғымбек Бейбітхан үкіметтің қолдауымен үйлі болып, ауыл ауданға орналасып жатқан жастар көп дейді. Қандай да бір жас маман бір жерге барса, әлбетте оған баспана керек. Сол тұрғысынан үкімет бұл мәселені жақсы шешкен. Жас маманға үкіметтен бір реттік пайызсыз жаңағы қаржылай деп айтамыз ба, кредит деп айтылады, енді сондай көмек беріледі. Кадр бар жерде өнер бар, өнер бар жерде жаңағы күй асқақтайды, күй күмбірлейді, ән шырқалады деген. Медицина саласы да көшілгері, биыл бұл салаға 109 миллиард теңге бөлінген. 2024 жылы 19 медициналық ұйымның құрылысы басталады. Өңірге медицина кадрларын тарту бойынша игі жұмыстар жүргізіліп, 160 дәрігер келген. Соның тең жартысына көтерме жәрдемақы берілді. Қостанай өңіріндегі медицинаның дамуы қарқыны қазіргі таңда жақсы деп есептеймін. Оның бір дәлелі осы 2-3 ай бұрын бізге артроскопиялық қондырғы орналастырды. Биыл астық аймақ Қостанай үшін ең қолайсыз жыл болды. Толассыз жаңбыр бітік шыққан өнімді жинауға мүмкіндік бермеді. Соған қарамастан мемлекеттік қолдаудың арқасында келесі жылғы егіс жұмыстарына қажетті қор жиналды. Мал азығы да толық дайындалды. Сізбекте берсек, тобыл өңірінің толағай табысы көп. Ал шырайлы Шымкенттің жетістігі қандай? Оны әріптесім Айзада Төребекқызы айтып береді. Тәуелсіздік алған 32 жылда білім беру саласында да жеткен жетістік жетерлік. Елдегі 3-ші мегаполисте 3 ауысымды апатты мектептер саны әлдеқайда азайған. Миллионды шаһарда тап қазір 939 білім беру ұйымы жұмыс істеп тұр. 400 мыңнан астам оқушы білім алуда. Соңғы бір жылдың өзінде мектеп, балабақша мен колледж сынды 51 мекемемен толыққан. 20 жылдан бері ұстаздық етіп келе жатқан Жанар Маратқызы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Әу баста ақ бор мен тақтаның қолдан қиып дайындаған көрнекі құралдардың көмегімен оқушы оқытқаны әлі есінде. Тәуелсіздік тақырыбын бүгінгі сабаққа арқау еткен ұстаз Пушкин атындағы нөмірі 1-ші мектеп гимназиясының қызметкері. Ол 32 жылдан бері білім саласындағы өзгерістің тым көптігін айтады. Бүгінге дейін 3,5 мыңдай балаға білім беріп үлгерген ұстаздың айтуынша, шәкірттерінің алды 32 жаста тәуелсіздіктің түйдей құрдастары. Мұхтар Әуезов атамыз айтқан ғой, адам мен адамды теңестіретін, ел мен елді теңестіретін ең бірінші ол білім деп. Сондықтан еліміздің дамығанын бірінші біз білім саласынан көрсек болады. Білім саласынан қазіргі не оқушыларға барлық мүмкіндік жасалған. Мұғалімдердің жыл сайынғы жалақысы көтеріліп жатыр. Қазіргі мұғалім 30 жылғы бұрынғы мұғалімге қарағанда өзіне нық сенімді. Еліміз тәуелсіздік алғалы дамыған елдермен иық тіресетіндей дәрежеге жетіп келеді. Мұның өзі зор мақтаныш, дейді Шымкент тұрғындары. Тәуелсіздік ол ашытермен келген тәтті жеңіс, ата бабамыздың бізге жеткізген аманаты, біздің мәңгілік құндылығымыз. Сол себепті бұл тәуелсіздік біз үшін, әрбіріміз үшін ең басты мереке. Сондықтан бүгінде біз қандай да жетістікке жетсек, қандай да бір жеңіске жетсек, осы тәуелсіздіктің арқасында жетіп отырмыз. Сондықтан бұл басты мереке. Көңіл күйіміз тамаша. Демократиялық құқықтық мемлекетті біз құрдық. Экономикалық жағынан да әрине де көптеген қиыншылықтар өтіп, білім және ғылым саласындағы болып жатқан реформаларды әрине де осындай қарқынды жүріп жатқанын көріп тұрмыз.
Әрине, ертеңгі тәуелсіздік күні жер-жерде мейлінше тойланатыны белгілі. Көп өңірде мемлекеттік мереке бүгіннен басталып кетті. Батыс қазақстандықтар қалай атап өтіп жатыр? Әріптесім Еркін Карин жалғастырады. Оралда мереке орай түрлі шаралар ұйымдастырып жатыр. Мақтылардың мақтысы марапатталып, түрлі көңілді кештер өткізілуде. Бұл жолы мемлекеттік мекемелерден бөлек ұлықтың тұрғындар да өз үлесін қосты. Бұлар Оралдағы жоғары оқу орнының студенттері, ән мен биге жақын жастар көшеде кездескен тұрғындарға түрлі тәттіні тарту етті. Олардың ілтипатын қалалықтар түсінбей қалғанымен үлкендер жағы риза болды. Тәуелсізбін, тәуелсізбін, мен бүгін келдігіріп азаттығым, теңдігім, бостандықта бойлығым мен ендігім шешіленді. Шемен болған шерлінімдей отырып, елімізге амандық, денімізге саулық тілейміз. Біз бүгін тәуелсіздікке орай күннің суығына қарамастан осылай тұрғындардың көңіл күйін көтеру мақсатында тәуелсіздікпен құттықтап жатырмыз. Сіздерге де тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Парағы мың жылдықтардан тұратын кәрі тарих үшін 32 жыл дегеніңіз қас қағым сәт. Бірақ еліміз үшін бұл кезең дәуірмен буын алмасқан өзгерістерге толы. Ертегінің батырларындай сәт сынап, сағат сынап өскен ғылым мен технологияның қарқынынан қалмауымыз керек. Бұл жастарға жүктелер міндет, дейді аға буын. Тәуелсіздік мерекесі қай елдің қай ұлттың болмасын, бұл ең қымбат, ең жоғарғы, ең мәнді мерекесі болу керек. Өйткені ұлттың дербестігі, ұлттың болашағы, дамуы сол өзінің тәуелсіздігімен байланысты. Ал біздер педагог ретінде сол тәуелсіздікті қамтамасыз ететін, сол тәуелсіздікке бірден бір негіз болатын бұл жас ұрпақтың тәрбиесі. Сондықтан бұл тәуелсіздіктің біз үшін мәні өте жоғары. Өз алдымызға егеменді мемлекет біз 30 жылдан асса да жақсылығы да бар. Әрине көптеген кемшіліктер де болды осы 30 жылдың ішінде. Бірақ та әйтеуір жеріміз тәуелсіз, еліміз тынымсыз. Ең бастысы адамдардың ақыл-ойы тәуелсіз. Тарихшылар тәуелсіз елдің қадамын 10 жылға бөліп қарастырады. Осы кезеңде мемлекеттік рәміздер белгіленді, төл теңгеміз айналымға шығарылды, қарулы күштер құрылды. Артта қалған бірнеше белес түрлі жетістікке толы. Ендігі меже саяси, экономикалық реформаларды сәтті жүзеге асыру. Заңғар Санай, Айзада Төребекқызы, Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс.